Алтынсарин ауданы таң мен таласа оянып, әз Наурызды тойлауға асықты. Өйткені Наурыз табиғатпен бірге тіршілік атаулының түрленіп, көк тастың жібіп, қайта түлейтін көктемнің шуақты мерекесі. Мерекелі де берекелі аудан орталығында шатырлар мен киіз үйлер орнатылды. Сонымен қоса ұлттық ойындардан сайыстар ұйымдастырылып, жеңімпаздарға қаржылай сыйлықтар табысталды. Силантьевка ауылы да Наурыз думанды тойлатуда. Жиналған ауыл тұрғындары бұл шараны ат жарысынан бастады. Мейрам бұл ерекше ұйымдастырылған. Әзірленген қызықты бағдарлама әуелі ат жарысынан бастау алды. Оған тыңғылықты дайындалғандардың бірі Наурызбай Нағашыбай. 5 жасынан ат құлағында ойнайды екен. Жарыс басталғанша тағатсызданып, күн санап күттім дейді. 14 жаста. Сұлпарым жинеп қой. Ай жарыс. Айт кетейін. Январь айының аяғынан бастап, февральдің басынан бастап дайындап келе жатыр. Кішкентайымнан осы 5 жасымнан бастап атқанмын. Басында тай үркейді, сондай үйреткен кезде үркіп не істейді жаман. Үшінші номердегі Думан, Думан, шығыңыздар, мына жақта мына алдыда отырған адамдар шығыңыздаршы өтініш. Шығыңыздар, шығыңыздар. Ұлы Наурыз тойының бастамасы болған ат жарысы 3 кезең бойынша өткізілді. Атап өтер болсақ, тай жарысы, құнан және топ бәйгесі. Осы ат жарысқа біздің ауданның 5 округінің қатысуыменен жалпы 38 аттар қосылып атыр. Енді бұл жылда-жылда өтетін іс-шаралар ғой біздің ауданда. Халықтың көңіл жайы өте жақсы. Осында ұлттық ойын сауықтарды, ат жарыстарды өте қолдайды, ұнайды. Сол барлықтарына рахмет, мен келіп атқандарына. Енді ойдағыдамыз жылда-жылда осындай іс-шараларды өткізіп отырамыз деп. Одан әрі мерекелік жәрмеңкеге кезек берілді. Ұлттық тағам мен түрлі тәттілерге толы дастарханмен қоса жастар алтыбақан аясында жиналды. Жүздерінен жылылық пен қуаныш байқалады. Примите искренние поздравления с нашим праздником. Ежелден жаңарту мен жасампаздықтың бастауы, ырыс пен берекенің арқауы болған әз Наурыз қажырлы еңбектеріңізге толағай табыстар әкелсін. Ел тыныш, туған жер аман болып, арайлап атқан әр таң шат көңіл, бақыт пен береке сыйласын. Ақмол жыл ырысты болсын. Орталықта 500 адам сиярлық арнайы шатырлар мен 120 адамды қарсы алуға қауқарлы киіз үй орнатылған. Сонымен қоса орталық алаңға аудандық еріктілер де жиналып белсенділік танытуда. Шаттыққа толы мейрамның дастарханынан дәм татқан қонақтар ризашылығын білдірді. Осы ауданның адамдарын бәрін де құттықтаймын. Керемет жақсы мейраммен. Құт береке, қуаныш, дастарханыңыз тек тойға жайлай берсін әрқашанда. Үйіңіз жанға толсын, қораңыз малға толсын, бүкіл айтқан тілектер Құдай бүгін қабыл етсін. Қандай керемет қасиетті күн, бүгін күн жайнап, жарқырап тұр, күннің көзі шығып тұр, адамдар бәрі де қуанып, әкімшілікке осындай тойды ұйымдастырған үшін мың да бір рахмет айтқым келіп тұр. Бүгінгі Наурыз ұлыстың ұлы күні Наурыз құтты болсын, ақ мол болсын. Мына әкімдер ұйымдастырып жатыр екен жәрмеңке. Әкімге рахметімді айтамын. Ат жарыс болып жатыр. Менің балам ат жарысқа, тай жарысқа жарысты. 2-ші орын ба, 3-ші орын ба алғанын білмеймін. Әйтеуір орын алдым деп жаңағы звондады. Көңілім сондай көңілді болдым, көңілім ақ. Мерекелік бағдарламаның соңы ұлттық ойындарға ұласты. Қазақ күресінен балуандар әртүрлі салмақ және түйе балуан бойынша бәсекеге. Қазақ күресінен балуандар әртүрлі салмақ және түйе балуан бойынша бәсекеге түсті. Бүгінгі жарыс Алтынсар ауданының Алтынсары қыраны өтіп жатыр. Барлық салмақтар дәрежесінде ересектер арасында жарысымыз кеше басталған, бүгін аяқталып жатыр. Жалпы 5-8 салмақ және түйе балуандар арасында өтіп жатыр. Барлығы 30-дан астам спортшы қатысты 5 ауылдық округтен. Бас жүлдені Обаған ауылының спортшысы Берік Таласов қанжығасына байлады. Айта кетейік, аудан округтерінің құрамына кіретін Большая Чураковка, Свердлов, Обаған, Осипов және Силентьев ауылдарынан барлығы 12 балуан атсалысты. Жеңімпаздарға қаржылай сыйлықтар табысталды. Әлия Құлтанова, Руслан Жабаев, Қостанай телеарнасы.